Дәл осы студияда қаншама әндер жарық көріп, тыңдарман назарына жол тартты. Бүгінгі Астана аспаны бағдарламасының кейіпкері өз стилі бар әнші-композитор, тамаша музыкант Қайрат Байекенов. Олай болса, риясы сұхбатты тамашалау үшін бізбен бірге болыңыздар. Қайрат аға, вы человек-оркестр, человек души и гармонии. И мне очень приятно здесь оказаться у вас в гостях, в вашей творческой студии. Как бы мне добро пожаловать. Да, тебе добро пожаловать. Хош келдің. Как ваши дела? Жақсы, рахмет, все хорошо. Жалпы айтыңызшы, сіздің көптеген уақыттарыңыздың барлығы осы шығармашылық студияда өтіп жатады. Иә, мен бұл жаңағы менің студиямда осы түн үйімде жаңағы уақытты білмей қоямын кейбір кезде. Бір обедте келсем, түнгі там 2-де сондай кездерде шығамын. Сондай да болады. Тамаша. Енді қазіргі уақытта мен білетін эстрададағы ең хит әндердің өзіңіз авторысыз. Қайдан пайда болады? Қайдан келеді әуендер? Бір сезім болу керек та, әр жаңағы композиторда өзің сезім болады. Бір қандай мен өзімді постоянно ойлаймын да, мен сахнада тұрмын, адамдар отыр, бірінші рядта жаңағы үлкен кісілер отыр, келесі там шамалы біздің возраст, сосын жаңағы барлығына мен ұнауым керек, менің айтқан әнім ұнау керек. Қандай ноталармен бастау керек, қандай жаңағы мотивпен, қандай әуен болу керек, бәрін жаңағы ойлаймын. Постоянно жүрем сондай. Мен сахнадамын. Рөлде келетсам да, сенімен жаңағы сөйлесіп жатсам да, мен сахнада. Тамаша. Енді жалпы сіздің осы Астанаға, елордамызға келгеніңіз 2000 жылдардың басы. 2001 жыл. 2001 жыл. Неліктен сіз өнер ордасы Алматыны таңдамай Астанаға бет бұрып келдіңіз? Оны да қазір айта алмаймын неге екенін. Солай болып қалды. Негізі мен өзі Жезқазған тумасымын ғой, Сәтпаев қаласының. Сәтпаевтан мен примерно сол 97-96 жылы Қарағандыға көшкен, бірінші Теміртауға, сосын Қарағандыға. Қарағандыға жүріп, енді кабак дейді ғой, ресторандарда көп жұмыс істедім. Сонда көп нәрсені көрдім. Ол кездер бандитский уақыттар ғой, енді көп бандиттермен де сөйлестік. Төбелестің көбесі. Иә. Сондықтан біздің менің үлкен көкем осында жұмыс бабымен осында ауыстырылды. Сосын айтты, ол сен Қарағандыда отыра бересіңдер ма, көшсеңдер, қазір міне не болып жатыр? Дамып жатыр Астана, біздің жаңағы елордамыз болып жатыр. Сондықтан давайте қазір көшсеңдер, сонда уже развитие болғанда, сонда уже жақсы болып жүресіңдер деп. Сонда мен даже задуматься не дал времени, да. Бізге жаңағы квартира бар, осыған көшіңдер деп. Сосын біз енді амал жоқ. Өзіміздің жаңағы 2 чемоданымызды алып, менде ол кезде уже бір балам бар, үлкен қызым Әсем. Көштік. Алматы ойыңызда болмады ма? Алматы ойымда болған жоқ, менің Москва болды ойымда. Қарағандан енді Мәскеу қаласына көшкім келді. Сол кездерде мен көп әндерінің бәрі жаңағы сол Қарағандыда көп ән жаздым мен. Сосын барлық әндер сол Бәйтерек тобына бұйырды. Бірақ енді сол кездерде мен негізі Москваға көшкім келген. Киркоровқа мына әнді жазам, берем деп. Валерияға, даже Кадышеваға да сондай бір национальный бір әндер дайындап қойған негізі. Бірақ сол почему-то Бәйтерекке беріп кетті? Жоқ, Бәйтерек бүкіл сол кездерге көшіп келген, осында бастап келе жатқан әншілерге сол әндерді ұсындым, алды. Сол кездерде 2007 жылы барлығын жинап бір концерт бердік. Қайрат Байекенов қолмен деген. Бірақ дегенмен де сіз Астанаға ең алғашқы
шығармашылық адамдардың бірі болып келгеннен кейін Астанамен бірдей өстіңіз. Иә. Астанамен бірдей Астананың барлық өзгерістерін мен көз алдыңыздан өтті. Көрдім, білем, қай жерде не болған. Қазір көп өзгерістер болып жатыр ғой. Қазір ол кездерде қазіргі Астананы салыстыру мүмкін емес қазір. Басқаша бәрі. Жалпы шығармашылық таңдайсыз ба, әлде жанұяны таңдайсыз ба? Ол бәрі бір, негізі жанұямда бірдеңе болып жатса, мен шығармашылыққа әрине настроениемде болмайды. Әрине жанұямда бәрі жақсы болса, комфорт. Тамаша. Енді сіздің қыздарыңыз, әкем атақты әнші, музыкант деп мақтана ма? Өзінің достарына айтып? Оны біле қоймаймын. Негізі олардың біз воспитанияны қалай... Олар біздің үлкен қызымыз Швейцарияда оқуын бітірді. Сондықтан оның мышлениясы вообще басқаша, европейский. Білет, мен ән шығарып жатқан, естественно, неден кішкентай жасынан бәрін көріп жатыр, біздің қалай қиын болғанын бәрін көрді. Бірақ оның бұлай нетпейді, айтады, бірақ нетеді, өз достарына айтпайды. Әнші екен, олар наоборот ұялама, білмеймін, сондай. Сіз қынжылмайсыз ба? Жоқ, мен ойлаймын, олар өздері өз жолын таңдау керек. Артистер бола ма, жаңағы, даже бір просто өзінің жолын тапса, маған мен бақытты боламын да. Енді айтыңызшы, жалпы сіз еліміздің өте беделді азаматы ретінде, біздің елімізде болып жатқан үлкен жобалар бар, елбасының қолдауымен жасалып жатқан дүниелер бар. Рухани жаңғыру жобасы. Рухани жаңғыру жобасын қалай түсінесіз, және де бір өзіңіз жеке өнер адам ретінде осы жобаға қандай үлесіңізді қостыңыз? Енді рухани жаңғыру понятиясы үлкен терең да. Бірақ енді біздің жасалып жатқан Қазақстанда жасалып жатқан іс-шаралар енді бәріне де қатысып жатырмыз. Енді жалпы сонда сіз рухани жаңғыру жобасына өзіңіздің шығармашылығыңыз арқылы үлесіңізді қосып жатырсыз. Иә, енді деп ойлаймын енді. Мен негізі қазақ халқына үлесімді қосқым келеді. Негізі бар, қолдан келгенше. Сіз енді ол жағынан, шығармашылық жағынан болсын, қазақтың санын көбейту жағынан болсын. Иә, оны енді мен жақсы көремін онда. Жақсы көресіз. Тамаша. Қазақтың санын көбейту жағынан келген уақытта. Сіздің жақсы көретін дүниеңіз жыл сайын болатын дүние ма? Жоқ, мен негізі балаларды өте қатты жақсы көремін. Мен қазір ең үлкен 22-де үлкен қызым, ал кішкентай қызым міне 1,5-да қазір. Соны сол кезде біздің бірінші қызымыз енді өзімізде өстік қой ол кездерде. Жаңағы бір квартирадан бір квартираға съемный жүрміз. Жұмысымызда то бар, то жоқ. Ал қазір бәрі орнына келгеннен кейін баламды енді қатты жақсы көрем. Өскен сайын олар енді истері уже не болып кетеді ғой. Есейіп, олар уже үлкен болып бара жатқаннан кейін жасқа мен әйелім айтам да, тағы да керек. Баланың есі керек. Иә, баланың есі керек. Андай бір кухняда жүргенде арасында бір сүрініп жүретін бір сондай бір не болса, маған сондай ұнайды. Сізде бір бақыт пен махаббаттың формуласы бар ма? Бақыт пен махаббат қандай кім жазып жатыр сонда сұрақ? Бақыт пен махаббат, махаббат. В принципе, сондай оларда связкада бірге жүретін нәрсе деп ойлаймын. Тандем. Тандем, иә. Біз сияқты жастарға айтар 5 кеңесіңіз. Трудолюбие. Трудолюбие, потому что, ну, я опять-таки по своей сфере смотрю, все на плаву. То есть нету какого-то
Харизмы нету, допустим, даже поющий человек, который сейчас выходит, он уже звезда для, допустим, 5 подписчиков, которые у него есть в Инстаграме. И он думает, этого достаточно, и он не развивается. Допустим, касательно, ну, я уже говорю, как старый, уже как раньше мои старшие музыканты говорили, в наше время, там, да, мы же, вот я прошел полностью школу кабацкую, я не выступал нигде, но, если брать еще до нас, там, начиная там Роза Багланова, которые выступали по всем аулам, по всем без микрофонов, то есть они там оставляли гланды, глотки все там на полях, в степях. Вот это опыт. Вот это работа, вот этот опыт именно общения со зрителем, общения, что такое живьем. Тогда все играли живьем, в каждом ПТУ были инструменты. Почему же мы сейчас развились до такой степени, что много компьютеров, а на инструментах никто не играет? Вот, соответственно, я тоже вижу это в нашей музыкальной среде. Когда я вижу артиста, как говорят наши музыкальные режиссеры, просто костюм поет. Костюм поет, нету ничего, нету какой-то... Я понимаю, когда вот Роза Рымбаева вот много высказывается о том, что не поют живьем. Это все действительно приелось, и это... Я не говорю, что я так пою живьем, я вот такой прям хороший, любите меня, типа, айталмаймин. Я хочу сказать о том, что когда живьем поешь, всегда хотя бы поешь по-разному, одну и ту же песню поешь по-разному. И ничего страшного, если ты не дотягиваешь, если ничего... В общем, я бы хотел пожелать к сути вопроса. Первое — это трудолюбие. Второе — любить свою профессию. А теперь я хочу начать нашу рубрику под названием «Одна минута». То есть за 60 секунд я вам задам несколько вопросов, вы должны ответить на них коротко и ясно. Окей. Договорились? Хорошо. Все? Во сколько вы сегодня проснулись? Я проснулся сегодня в 8:50. Что вы видели сегодня во сне? Я особенно ничего не вижу во сне. Я не могу вспомнить, если даже я видел. Ваша главная цель в этой жизни? Моя главная цель это моя семья. Она большая. И музыка. Главное оружие музыканта? Талант, харизма. С какой скоростью вы ведете машину? 60 километров в час, как написано у нас в правилах дорожного движения Астаны. Астана или Алмата? Астана. Певец или продюсер? Музыкант. Музыкант или продюсер? Музыкант. Стресс или депрессия? Стресс. Студия или сцена? Ну, в студии комфортнее. Мальчик или девочка? Девочка. Девочка, да? Сейчас на данный момент девочка. Девочки мои, да, любимые. Ну, Кайрат ага, вот, итак, вы ответили за 1 минут на 15 вопросов целых. Теперь вы должны свое внутреннее состояние показать благодаря этим смайликам. Аллаға міне смайликтер, осының ішінен таңдап алыңыз. Бүгінгі сұхбаттан енді сіз қандай әсер алдыңыз? Мүмкін мынандай көрермендерге өзіңіздің лайкыңызды көрсетесіз бе, немесе мынандай әбігерге түстіңіз бе? Осы мына смайлик маған қатты ұнайды. Және де біздің жақында Маржан Арапбаевамен осындай лайк атты ән шықты. Сондықтан маған жарнама болсын. Лайк баршаңызға. Сұхбатымызды көңілді нотада аяқтау үшін Астана жайлы керемет туындыңызды орындайық. Орындаймыз ба? Кеттік. Сүйемелдеп жүріңіз, кәне маэстро. Негізі мен гитарада жақсы ойнаймын, надан гөрі. Жарқырап жайна, жайна, жайна Астана, көк туыңды желбіретіп басқалар. Бұлы сайра, сайра, жасыл бағыңда, нұрлы таңыңда. Керемет, қымбат көрермен, бүгін Астана аспаны бағдарламасында қонақта болған Формат тобының музыкалық продюсері, еліміздің белгілі хитмені Қайрат Байекенов. Аға, үлкен рахмет. Рияз сұхбатыңызға рахмет. Мен үшін артылмаған кітап болдыңыз. Кеп тұрыңдар, үй осы. Қымбат көрермен, Астана аспаны бағдарламасының қонағы болған Қайрат Байекенов. Бізбен бірге болыңыздар. Келесі бағдарламамызда жүздескенше.